Шымкентте ұлттық спорт түрімен шұғылданатын азаматтар саны артып 20742 адамға жеткен. 2022 жылдың статистикалық қорытындысына сәйкес шымкенттіктердің 42%, яғни 498852 адам дене тәрбиесімен айналысып, спортпен тұрақты түрде шұғылданады. Ұлттық спорт түрлерімен шұғылданатын азаматтар оның 1%-ін құрап отыр. Бұл туралы Шымкент қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы хабарлап отыр. Мегаполисте ұлттық спорт түрлерін насихаттап дамыту мақсатында Шымкент қаласының ұлттық және ат спорт түрлері бойынша кешенді спорт клубы жұмыс істеп келеді. Ол жерде қазақ күресі, тоғызқұмалақ, асық ату, аударыспақ, жекпе-жек, жаңбату, конкур, көкпар, теңгелу, бәйге бойынша 10 бөлім жұмыс істеп тұр. Бүгінде ұлттық спорттың 10 түрінен 107 оқу тобы жасақталып, онда 1082 спортшы жаттығып жүр екен. Ал Шымкент ұлттық ойындардың нағыз үлгісін Наурыз мерекесінде көрсеткен еді. Осындай жарыстар, осындай дүниелер көп болса екен, өйткені біздің ұлттық спортты көтеруіміз керек секілді. Біз осы ұлттық спортты көтеру үшін жанталасып жүрген азаматтардың біреуіміз. Айта кетейік, ұлттық спорт түрінен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген екі жаттықтырушы еңбек етіп келеді. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының жасөспірімдер, жастар, ересектер құрама командасының тізімінде 1 Қазақстан Республикалық еңбек сіңірген спорт шебері, 4 халықаралық дәрежедегі спорт шебері, 8 Қазақстан Республикасының спорт шебері, 111 спорт шеберіне үміткер және 1 спорттық дәрежеде 27 спортшы бар. Жасурбек Жұматай, Лаура Сарман, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.